Аяздың кесірінен 1997 17 күні Астана әуежайында бірнеше халықаралық рейстер шегерілді. Жолынан қалған жолаушылар Air Астана әуе компаниясы қонақ үйлеріне орналастырылды. 17 күні ұша алмай қалған Астана Өскемен бағытындағы ұшақ бүгінгі жоспарланып отыр. Қалған бағыттар бойынша рейстер жақын арада жандануы тиіс. Бүгін Астанадан да Алматыдан да рейстер орындалады. Бір жарым сағатқа кешігіп ұшады Астанадан. Бір ұшақ болғаннан кейін біз тек қанша адам сыйғанша бүгін жеткізе аламыз. Қалған адамдар енді келесі рейстермен кейіптейін, немесе басқа амалдармен жеткіземіз. Иә, аяздың беті әлі қайтар емес. Қазгидромет орталығының хабарлауынша, еліміздің көптеген аймақтарында аяз сақталады. Солтүстік Қазақстан, Қостанай, Шығыс Қазақстан облыстарында тұман түсіп, кейбір өңірлерде аяз күшейеді. Ал Қызылорда, Жамбыл, Маңғыстау, Атырау және Батыс Қазақстанда секундына 23-28 метрге дейін жел тұрады. Синоптиктер осындай сондай-ақ желтоқсанның 20-21 күндері Алматы облысындағы таулы аймақтарда су деңгейі көтеріледі деген болжам жасап отыр. Төтенше жағдай бола қалған жағдайда 109 немесе 112 телефондарына хабарласыңыздар.